адамның бақытты болуына не кедергі? Кез келген адам өмірінде бақытты болуды армандайды. Адамның қиялы ұшқыр емес пе? Ол өзін өмірдің барлық кезеңінде бақытты көргісі келеді. Яғни адамның арманы өмірдің барлық кезеңі мен саласын қамтиды. Бақытсыз болғым келеді деген адамды көрдіңіз бе? Жоқ, әрине. Саналы адамнан ондай сөз шықпасы анық. Бақытты болсам деген арман адамды алға жетелейді. Бірақ өмірде арманға қол жеткізе алмаған қаншама адам бар. Олар осыны ойлаған кезде өздерін бақытсыз сезіне бастайды. Кей жағдайда жегідей жеген ішкі ойдан құтылу мақсатында өзін өзі тастап жіберетін адамдар да бар. Сөйтеді де арақ, нашақорлық тағы басқа адамды құрдымға жіберетін жаман істерден жұбаныш іздей бастайды. Адамның бұл күйге түсуіне бірден-бір себеп көкейдегі арманын мақсатқа айналдыра алмауында. Иә, арман мақсат. Себебі мақсат адамнан қажырлы еңбекті талап етеді. Мақсат біреу, ал арман болса көп. Адам екінші мақсатына бірінші мақсатын орындаған соң барып кірісе алады, ал армандауды өмір бойы таусылмас мәлім. Адам қашан көкейдегі арманға жету үшін еңбек етіп, алғашқы қадам жасайтын болса, ол арманы мақсатқа айналады. Мақсатқа айналған арман адамды нәтижеге ұластырады. Бұл мәселені мынандай бір мысалмен түсіндіре кетейік. Бір адам қаладағы атақты орынның оқуына түскісі келеді. Күндіз-түні соны армандайды, бірақ сол жолда ешбір әрекет жасамастан жүре береді. Екінші бір адамның да дәл сондай арманы бар. Бірақ ол адам армандап қана қоймай, сол оқу орнына түсуді өзіне мақсат етеді. Қолынан келген амалдың бәрін жасайды. Емтиханнан сүрінбей өту үшін таңнан кешке дейін кітаптан бас алмай оқып дайындалады. Осы екі адамның қайсысы нәтижеге жетеді деп ойлайсыз? Тағы бір мәселе, адамның өмірінде өзін бақытсыз сезуіне сыртқы әсер немесе басқа кінәлі емес. Өзі кінәлі. Кейбіреу алдағы уақытта мына нәрсеге қол жеткізер болсам, бақытты боламын дейді. Өмірлік бақытын ертеңгі күнмен, белгілі бір затпен өлшейді. Ол үй, көлік, байлық, тағы басқа болуы мүмкін. Мұның тізбегін осылай соза беруге болады. Себебі адамның арманы таусылмайды. Біз өзімізге берілген нығмет жайында аз ойланып, қолда жоқ нәрсені көп ойлаймыз. Адам кейде өзінде жоқ нәрсені ойлаймын деп, қолындағы бар асылын ұмытып кетеді. Алла берген қолда бар нығметтің қадірін жете түсіне алмай қалады. Ақылды жан ешқашан мен мына нәрсеге қол жеткізгенде барып бақытты боламын деп айтпайды. Керісінше мен бақыттымын, өйткені менде мына нәрселер бар, сол үшін Аллаға шүкіршілік етемін, дейді. Қолында дүниелік қандай да бар нығметтің болмауы ол адамды бақытсыз ете алмайды. Ондай адам қолындағы бар нығметтің қадірін білумен-ақ бақытты. Ал егер Алла тағала нығметін арттыра түссе, ол адам одан сайын бақытты бола түседі. Бұл ақылды адамға тән қасиет. Расында, адамның бақытқа қол жеткізуі өзіне байланысты, бірақ көп адам оны білмейді. Адамдар өзінің қаншалықты бақытты екенін бақытсыздыққа ұшырағанда ғана біледі. Мақсат жолында. Кейбір адам басына бір қиындық келсе, шыдамдық таныта алмайды. Мұндағы ең басты проблема адамның қиындықты өмірдің бір бөлшегі әрі заңдылығы деп қабылдай алмауында. Негізінде кедергіде тұрған ештеңе жоқ. Ең сорақысы адамның жалқаулығы мен қиындықтан шығуға талпыныс жасамауы. Мысалы, проектісі сызылған жолды салу барысында алдан үлкен бір тас кезі болып, жұмысқа біраз кедергі келтіруі мүмкін. Бірақ солай болды екен деп жол салу жұмысын тоқтатып қалмайды ғой. Аталмыш тастың сол жағынан немесе оң жағынан өтетіндей етіп жаңа бір жоба сылады. Жұмыс одан әрі өз жалғасын табады. Адам да өмірде алға қойған мақсатына жету үшін кезіккен әрбір кедергіні аттап өтуге және бағындыруға бар күш-қайратын жұмсағаны жөн. Көп адамдар осы мәселеге келгенде жеңіліп қалып жатады. Мақсат жолында бірінші қалау, екінші күш-қайрат жұмсап еңбек ету,
Үшінші, кез келген қиындық пен кедергілерге сабырмен төтеп беру қажет. Адамның қолға қойған әрбір іс тек сабырмен аяқталады. Өмірдегі жүлде де төзімді адамның еншісінде. Біліп қойыңдар, жеңіс сабырмен болады. Есте сақтаңыз, проблема қиындықта емес. Қиындық себепті мақсатыңызды жоғалтып алсаңыз, сол қиын мақсатыңызды жоғалтпаңыз. Қолыңыздан көп нәрсе келеді. Сіз өзіңді кішкентай ғана жаратылысқа теңейсің, бірақ сенде әлемді өзгерте алатын үлкен күш жатыр. Өмірде әйел адамның алатын рөлі орасан зор. Мұны ешкім жоққа шығара алмайды. Әйел өмірдің сәні, әйел сұлу жаратылыс. Шіркін, әйел кісі жаратылуында міндетін дұрыс жолда қолдана білсе, небір нығметтердің куәсі болар едік. Білесіз бе, бүкіл қоғам салиқалы аналардың тәрбиесіне мұқтаж. Салиқалы әйел, салиқалы ана. Қоғам дұрыстығының кепілі. Қазақта елді қорғайтын ерлер, ерлерді тәрбиелейтін әйелдер дейтін әдемі сөз бар. Бұдан байқайтынымыз, әйелдің қолында, яғни сіздің қолыңызда әлемді өзгерте алатын үлкен күш жатыр. Әйел қашан бой түзеп, өзін қолға алып, жаратылудағы негізгі мақсатын ескеру арқылы жақсылыққа қарай бет түзей бастаса, қоғамның да дұрыстала бастағаны. Керісінше болса, қоғам бұзылады. Халқымыз, қоғам бұзыларда әуелі әйел бұзылады деп тегін айтпаса керек. Нәзік қана жаратылыстың білдей бір қоғамды өзгерте алуы неткен күш десеңізші. Бұл Алланың әйел баласына берген үлкен нығметі. Әйел кісі бойындағы осынау күшті иман байлығымен қуаттай білсе, нұр үстіне нұр болар еді. Өйткені имам адамға көптеген игіліктердің қақпасын ашады. Тұз астың дәмін келтіргені секілді, салиқалы әйел де өмірдің мәні мен сәнін келтіреді. Дүниедегі ең қымбат нәрсе де жүрегі иман нұрына шомған салиқалы әйел. Жүрегі иманға толы, ақылды адам кез келген жағдайды өзінің ақыреттік және дүниелік пайдасын шешуді ғана дағды қылады. Өзіне ұсынылған ащы лимон қышқылын қант қосу арқылы бал татитын тәтті шырынға айналдырады. Өмірде ащы лимон сынды адамның басына көптеген қиындықтар тап болады. Біреу қиындық кедейлікпен келсе, енді біреуге ауру, тағы басқа бейнелерде келеді. Бірақ сіз қиындықтың имансыздық бейнесінде келмеуін тілеңіз. Өйткені иман сіздің дүниелік қана емес, ақырет бақытына жеткізудің де себебі. Ұмытпаңыз, Алла тағала сізді басқа жаратылыстан ерекше етіп жаратты. Сіздің бойыңызға ерекше мейірім мен ақыл-парасат сыйлады. Егер сіз жоғарыда айтқанымыздай салиқалы әйелдердің қатарынан табыла білсеңіз, бүкіл әлем сіздің аялы алақаныңыз бен тәрбиеңізге мұқтаж болар еді. Ендеше бойдағы Алла берген осынау артықшылықты дұрыс жолда пайдалануға талпыныңыз. Саналы ғұмыр мен ақылды жүректегі иман нұрымен қуаттай түсіңіз. Алла тағала Құран кәрімде мүминдер үшін Фирғауынның әйелі Әзірет Әсияны мысалға келтіреді. Сондай-ақ Алла иман келтіргендер үшін Фирғауынның әйелін мысалға келтіреді. Кезінде ол: «Уа Раббым, мен үшін өз құзырыңызда жұмақта бір үй тұрғызғайсың. Мені Фирғауыннан және оның жаман ісінен, зұлымдығынан сақтай көр. Мен бұл залым қауымнан құтқара көр» деп жалбарынған еді. Әсия бинт Мазахи Мұсаның дәуірінде Алланың бірлігіне иман келтіреді. Күйеуі күпірлікте шектен шығып, өзін құдай санаған Мысырдың Фирғауыны болатын. Әйелінің Аллаға иман келтіргенін естіген Фирғауын оны ыстық күннің астына азапқа салады. Екі қолы мен екі аяғын ағашқа керіп, шегелеп тастайды. Әбу Жафар әт-Табари тәпсір кітабында Фирғауын әйелі Әсияны Аллаға иман келтіргені үшін шыжыған ыстық күннің астына қойып азаптайтын. Фирғауын мен әскері ол жерден кеткен кезде періштелер қанаттарымен күнді көлегейлеп Әзірет Әсияға көлеңке түсіретін. Сондай-ақ ол өзінің жәннаттағы үйін де көретін.
бір күні перғауын өзінің әскеріне үлкен бір тас тауып әкелуін бұйырады. Ол тасты әйелінің үстіне тастамақшы, бірақ Алла тағала Әсияның иманға толы жүрегінен шыққан: мені перғауыннан және оның жаман ісінен, зұлымдығынан сақтай көр, мен бұл залым қауымнан құтқара көр деген дұғасын қабыл алып, әзірет Әсия залымдар денесіне тасты тастамас бұрын жан тәсілім етеді. Бақыт жолында үмітсіздікке жол бермеңіз. Құрметті азаматша, сіз еш уақытта басқа түскен қиындық себепті үмітсіздіктің өзіңді жеңіп кетуіне жол бермеңіз. Сіз Алланың ардақты етіп, сұлу етіп жаратқан пендесісіз. Сізге бұл жараспайды. Үмітсіз шайтан ғана. Үмітсіздік адамның өз болашағына сеніммен қарауға тосқауыл болатын дүние. Қаншама адам үмітсіздік себебінен өміріне балта шапса, қаншамасы көздеген мақсатын мақрұм қалды. Абайдың сөзімен айтатын болсақ, үмітсіздік антұрғандық. Адам көбіне үмітсіздікке басына қиындық түскен жағдайда жол беріп қояды. Ал адамды үмітсіздікке салынудан тосатын бірде-бір күш — иман. Пайғамбарымыз былай дейді: мүміннің жағдайы қандай ғажап, шын мәнінде оның әрбір жай-күйі өзі үшін қайырлы болмақ. Бұл одан өзгеге бұйырмаған бақыт. Ол қандай да бір қуанышты жағдайға тап болса, шүкір етеді, мұнысы өзі үшін қайырлы болады. Ал басына бір қиындық түссе, сабырлық танытады, бұл да өзі үшін қайырлы болады. Хадис шәріпте баршамыз үшін өмірлік үлкен қағида жатыр. Ол қуанышты жағдайда Аллаға шүкір ету, қиындықта сабырлық таныту. Жұдырықтай ғана жүрегі Алла деп лүпілдеп қаққан иманды жанға аталмыш қағида екі дүниесі үшін де қайырлы. Саналы ғұмырын тақуалыққа негізделген алып тұлғалардың өміріне үңіліңдер. Басында келген қиындыққа сабыр етумен қатар шүкір еткенін көресіз. Яғни олар бұл қиындықтан да ауыр қиындықпен сынамағаны үшін Аллаға шүкір дейміз дейтін еді. Жоғарыда берілген Алла елшісінің хадисіне және төмендегі қасиетті Құран аятына қарасаңыз, Алла тағала адам баласына үмітсіздікке салынуға мүлдем жол қалдырмаған. Тіпті күнәда шектен шығып кеткен адамның өзіне Алла тағала қасиетті Құранда: уа Мұхаммед, оларға менің мына сөзімді жеткіз: уа күнәға батып, өз өміріне жамандық жасауда шектен шыққан һәм өздеріне берілген түрлі нығметтер, сезімдер мен қабілеттерді орынды пайдаланбай зая қылған құлдарым, Алланың рақымынан үміт үзбеңдер. Өйткені Алла барлық күнәларды кешіреді. Расында ол ғафур. Құлдардың күнәлары қаншалықты ауыр болса да, тәубеге келген жағдайда өте кешірімді, рахим, ерекше мейірімді деп баяндау арқылы үмітсіздікке салынбауға шақырады. Ендеше сіз үмітсіздікке салынуға жол жоқ. Сіз үшін тек қолда бар нығметтерге шүкіршілік айтып, қанағат білдіру арқылы алға қойған мақсатқа қарай ұмтылу ғана бар. Есте сақтаңыз, өткінші өмірдің өткінші қиындығына бола немесе ойлаған дүниелік бір арманыма қол жеткізе алмай қалдым деп үмітсіздікке салынбаңыз. Алланың нығметі шексіз, бәріне де жетеді. Тек үмітсіздікті тастап, еңбек ету арқылы алға, жарқын болашаққа қарай нық қадам бассаңыз болғаны. Іштегі рухани күшті ояту. Таң намазымен жұмысқа ояну үшін ұялы телефонға қоңырау қоятын әдетіміз бар. Сол қоңырау ұйқыдан оянуға себеп болады, бірақ ол уақытша ұйқы. Өмір бойы ұйықта өтетін адамдар да бар. Олар не істейді? Мұның бір ғана жолы бар, ол өзгеру. Адам Аллаға жалбарыну арқылы өзін өзгерткені жөн. Расында қандай да бір қауым өз ішінде өзгермейінше Алла ол қауымды өзгертпейді. Адам таңғы ұйқыдан ояну үшін қоңырау қойғаны секілді, өмірде ғапылдықтан ояну үшін де өзінің жан дүниесіндегі қоңырауды, яғни рухани күшті оята білуі қажет. Рухани күшті оята білу адам өміріне үлкен өзгеріс әкеледі. Ұйқыдағы адам айналасында болып жатқан жайттардан хабарсыз болғаны секілді, рухани ұйқыдағы адам да өмірдің мәні мен өзінің жаратылыс мақсатының ұғынудан кенде қалады. Іштегі жасырын рухани күшті оята білген адам
қандай қиындық болса да мойымайды, алған мақсатына қарай нық сеніммен қадам басады. Ондай адамда сәл аялдау болғанымен тоқтап қалу деген ұғым жоқ. Адамды алға ұмтылдыратын іштегі жасырын күш болмаса, сыртқы күштердің әсері аз әрі уақытша. Сол себепті адам желкенді қайықтан гөрі жанармаймен жүретін кеме тәрізді болғаны жөн. Себебі желкенді қайық сыртқы әсердің, яғни желдің көмегімен қозғалса, жанармаймен жүретін кеме өздігінен қуатпен жылжиды. Адам желкенді қайыққа ұқсаса, жел соқпаған күні жолда қалады. Сондықтан да адамды алға биіктерге итермелейтін күш әуелі адамның өзінде болуы тиіс. Ал сыртқы әсер оған көмекші рөлін атқарады. Есте сақтаңыз, адам баласы өзіндегі бар мүмкіндікті пайдалана отырып, өзін бақытты етуге тырыспаса, ешкім оған бақытты әкеліп бермейді. Өміріңізді бақытты ету өз қолымызда. Қолда барға қанағат ету мен рухани жан дүниесін тазарту арқылы адамзат баласы адамдықтың биік шыңдарына шыға алады. Бұған әрбір адамның шамасы жетеді. Тек бір ғана шарт бар, ол Алланың бұйрықтарымен орындап тыйғандарынан тыйылу. Таң сәріде ұйқыдан ояну үшін қоңырау қойғаныңыз секілді, өмірде ғапылдылыққа ұрынбау үшін іштегі қоңырауды, яғни рухани күшті оятыңыз. Не үшін қайғырасыз? Қайғыру мұңға бату, уайымға берілу адам табиғатына тән нәрсе. Бірақ қайғының да өлшемі бар. Орынсыз қайғы адамның алға қойған мақсатына деген талпынысы мен белсенділігін азайтып, адамның өзін бақытсыз сезуіне алып барады. Адам өмірін көңілсіз ету арқылы айналадағы өмірдің ғажайып тұстарын көруден тосады, өмірді мәнін кетіреді. Орынсыз қайғы адамның болмашы бір қиындық үшін қайғыға салынуы, немесе Абай атамыздың сөзімен айтқанда, мал дүние үшін қам жеуі. Мұндай қайғыға салыну ардақты етіп жаратылған адам үшін өзін төмендету болып саналады. Адам үнемі қайғыға салынып жүре алмайтыны секілді, қайғысыз да бола алмайды. Себебі өмір сынақтары адамды белгілі бір деңгейде мұңға батырмай қоймайды. Тіпті қайғының өзі де адам үшін сынақ болып есептеледі. Пайғамбарымыз былай деген: Алла тағала мұсылман құлының басына келген шаршап шалдығу, ауру, сырқау, үрей, уайым, күйініш пен қайғы-қасірет секілді қандай да бір ауыртпашылық себепті, тіпті қолына немесе аяғына кірген кішкене тікен үшін де оның күнәларын жарылқап кешіреді. Демек, қайғының өзі сынақ болса, жоғарыдағы қағиданы негізіне ала отырып, сіз сабырлы қалқан етесіз. Осы сіз үшін қайырлы, мол сауап. Басыңызға қайғы келсе, ұмытпаңыз, қиындықтан кейін міндетті түрде жеңілдік бар. Қараңғы түн артынан күлімдеп күн шығады. Қыстың қатты аязынан соң жадырап жаз келерін де ескеріңіз. Демек, әрбір қиындықпен бірге сөзсіз жеңілдік бар. Иә, рас, әрбір қиындықпен бірге жеңілдік бар. Ақылды адам әрбір сәтін ақыреті мен дүниесінің пайдасына шешеді деген болатынбыз. Ендеше сіз де уайым қайғының өзін ақыреттік және дүниелік пайдаңыз үшін қолдануға тырысыңыз. Оның алғашқы қадамы орынсыз қайғыны тастап, одан құтылуға көмектесетін әрекетке көшу. Себебі әрекетсіздік, яғни уақытын босқа өткізу және бос нәрселермен шұғылдану адамдарға күнә азғынды итермелейді. Ал күнәһар адам егер дер кезінде тәубе етпесе, түбі қайғы-қасіретке душар болуы мүмкін. Орынсыз қайғының орнын ұлы мақсаттарға негізделген орынды уайым қайғымен алмастырыңыз. Оның әуелгісі Аллаға құлшылық, уайымдау, яғни Алла тағаланың құзырында құлшылығым қабыл болады ма, жоқ па деген уайым. Осы нәрсеге, ғибадатқа мұқият қарауға әрі құлшылықты тереңдетуге көмектеседі. Екінші, басқалардың бақытын ойлап уайым жеу. Оған сіздің ата-анаңыз, отбасыңыз, бала-шағаңыз, ағайын, туыс, дос, құрбы тағы басқасы жатады. Мысалы, сіз ұл қызыңызды
еліне, жеріне, тілі мен дініне адал қызмет ететін салиқалы ұрпақ тәрбиелеуді көздеп, осынау ұлы мақсат жолында уайым жеп, қайғы ойласаңыз, демек сіз бұл жолда барыңызды саласыз. Қандай қиындық болса да төтеп бересіз. Себебі ұлы мақсат жолында уайым жеп, қайғы ойлаған адамның, Абай атамыз айтқандай, қолға алған ісі мен шаруасы өзгенікінен жақынырақ келеді. Өзіңіз ойлап көріңізші, әрбір әйелдің уайым-қайғысы осындай болса, қоғамда қаншама салиқалы ұрпақ пен өзгелер үшін өмір сүретін небір ұлы алып тұлғалар жетіп шығар еді. Сіз де, құрметті азаматша, осы қағиданы жаңартыңыз. Орынсыз қайғы емес, ұлы мақсат жолындағы уайым мен қайғы сіздің бойыңызда көрініс тапсын. Алла тағала сізді жақсы көргенін қалайсыз ба? Білесіз бе, Құранда Аллаға сүйікті болған құлдарының сипаттары баяндалған. Құран кәрім және ардақты пайғамбары арқылы Алла тағала бізге кімдерді жақсы көретінін айтады. Өкінішке қарай біз көбінесе бойдағы кемшіліктерге мән бермейтініміз тәрізді, қай сипатқа ие болғанда Аллаға ұнайтын құл болатынымызға да мән бере бермейміз. Негізгі көксейтініміз де Алланың разылығы емес пе? Құранда Алла жақсы көретін құлдардың сипаттарын білу өмірімізге үлкен өзгеріс енгізеді. Мысалы, сіз сабырсыз адам болсаңыз, Алла сабырлы жандарды жақсы көреді деген аятты бірте-бірте сабыр иесі болуыңызға көмектеседі. Ал Алла ізгі жандарды жақсы көреді деген аят сізді жақсылыққа құлшындырып, ізгілердің қатарынан болуға жетелейді. Аллаға ұнау үшін өзін өзгерте білген адамның мінезі көркем, иманы кәміл болады. Енді сол сипаттарды Құраннан келтіре кетейік. Алла тағала кімдерді жақсы көреді? Әрдайым жақсылық жасаңдар, істеріне барынша тиянақты етіп істеңдер. Расында Алла ізгі жандарды жақсы көреді. Яғни әрбір істеріне тиянақты, өте жоғары деңгейде орындап, Алланы жақсы көретін әулие құлдарынан болыңдар. Алла пендешілікпен істелген күнәнің артынша қатты өкініп тәубе ететін тәубешіл құлдарын және үнемі күнә атты рухани кірлерден тазаланушыларды жақсы көреді. Яғни жасаған күнәларына өкініш білдіріп тәубе етуші және әдепсіз, ерсі қылық пен азғындық істерден, сондай-ақ лас нәрселерден бойын аулақ ұстайтындар құлдарын. Егер қандай да бір іске бел бусан, бір Аллаға тәуекел ет. Расында Алла тәуекелшіл құлдарын жақсы көреді. Яғни ақылдасып шешілген істе жанын жай тауып, іште келіскен болсан, Раббыңның шексіз құдіретіне сүйеніп, ісіңді оған тапсыр. Өйткені Алла тағала бір өзіне иман келтіріп, істерін де бір өзіне тапсырған тәуекелшіл құлдарын жақсы көреді. Ал олардың арасында билік айтсан, әділ үкім шығар. Расында Алла әділетті жандарды жақсы көреді. Яғни олар әділдіктен алыс болса да, сен әділдікті ұстан, және араларында билік айтсан, әділ үкім шығар. Алла өзіне қарсы келуден барынша сақтанып, уәдеге берік, тақуа жандарды өте жақсы көреді. Әркез қара қылды қақ жарғандай тура болыңдар. Өйткені Алла турашылды жақсы көреді. Алла әділдікке, адам құқығына ерекше мән беретіндерді жақсы көреді. Яғни әрбір ісі мен берген үкіміне әділ болған құлдарын Алла жақсы көреді. Алла тағала кімдермен бірге? Уа иман келтіріңдер, бастарына қандай да бір қайғы, қасірет немесе ауыртпалық түскенде сабыр ету әрі намаз оқу арқылы Алладан жәрдем сұраңдар. Расында Алла сабырлармен бірге. Яғни дүниелік және ақыреттік істеріне сабырмен намазға тұру арқылы Алладан жәрдем тілеңдер. Сабырдың көмегімен абыройға кенеліп, жеңіске жетесіңдер. Ал намазға тұру арқылы жағымсыз қылықтан, әдепсіздіктен арыласыңдар. Алла тағала жеңіс сыйлап, сәтін салуымен өзінің қорғауы арқылы сабырды құлдарымен бірге. Аллаға және елшісіне мойынсұныңдар, өзара таласып тартыспаңдар,
әйтпесе бойларында үрей билеп жасып қаласыңдар һәм күш-қуаттан айырыласыңдар. Тиісінше сабырлық танытыңдар. Расында алла сабырлылармен бірге. Расында алла азабынан қорыққан құлдарым әрі хақ тағаланың өздерін көріп бақылап тұрғанын жадында ұстап үнемі игі істер істейтін ізгі жандармен бірге. Яғни раббыларының өздерін көріп бақылап тұрғанын ескеріп үнемі амалдар жасайтын, азабынан қорқып тақуалықты ұстанатын құлдарына жәрдем беріп жеңіс сыйлаумен және қорғауымен алла тағала олармен бірге. Ал кім аллаға тақуалығымен, ғибадат құлшылығымен жақын болса, оған ешкім зиян тигізе алмайды. алла тағала кімдерді жақсы көрмейді? Расында өзін әлдеқайда көретін мақтаншақты алла жақсы көрмейді. Яғни тәкаппар, туысқандары мен көршілеріне мұрнын шүйіріп қарайтын адамдардың арасында мақтанып, олардан өзін жоғары һәм артық санайтын адамды алла жақсы көрмейді. Расында алла опасыздық һәм күнә жасауда тым шектен шыққандарды жақсы көрмейді. Яғни шектен шыққан қиянатшыл әрі күнәнің батпағына белшесіне батқандарды жақсы көрмейді. Уа иман келтіріңдер, алланың сендер үшін адал еткен таза әрі денсаулыққа зиянсыз нығметтерін өздеріне харам қылмаңдар һәм оларды ысырап қылу арқылы шектен шықпаңдар. Расында алла шектен шығушыларды жақсы көрмейді. Расында алла опасыздарды мүлде ұнатпайды. Шынында алла опасыз әрі рақметі жоқтардың ешқайсысын жақсы көрмейді. Расында алла есіргендерді ұнатпайды. Расында алла бұзықыларды әсте жақсы көрмейді. Ешкімге мұрныңды шүйірме, жер бетінде кердеңдеп жүрме. Расында алла кеуде керіп менсінбеген мақтаншақтарды ешбірін ұнатпайды. Яғни адамдарға менсінбей қарап, тәкаппарлықпен теріс айналма және жер бетінде тәкаппарланып жүрме. Өйткені алла тағала өзін ұлық көретін, басқалардан артық һәм жоғары санайтын, кеуде керіп таңдайысып жүретін адамды жақсы көрмейді. Бақытты болыңыз. Абай атамыз бір өлеңінде әуелі мүмін болсаң иманды бол, пендеге иман өзі ашады жол дейді. Демек, адам баласына көптеген игіліктің жолын ашатын иман. Сіз иман арқылы айналаға басқа көзқараспен қарай бастайсыз. Яғни әр нәрсені фәни дүниенің тар шеңберімен емес, ақырет атты шексіз әлемнің мәңгі өмірін өлшемімен өлшейтін боласыз. Бір аллаға иман келтіріп, оны еске алумен жүрегіңіз жай табады. Көптеген ғалымдар бақыт деген жүрек тыныштығы дейді. Ал жүрек тыныштығына жетудің ең негізгі жолы иман. Бұл ақиқат. Құранда былайша баяндалады: міне, солар иман келтірген әрі алланы еске алу арқылы жүрегі жай табатын ізгі жандар. Ендеше біліп қойыңдар, жүректер алланы еске алу арқылы ғана жай тауып толық қанағаттанады. Өміріңізді ұлы мақсаттарға негіздеу арқылы жарқын болашаққа нық қадам басыңыз. Ол үшін бүгінгі күніңізге пайдалы істер толы болсын. Себебі пайдалы іске толы бүгінгі күніңіз ертеңгі бақытыңыздың кепілі. Кітаппен дос болыңыз. Кітап нағыз адал дос. Ол сізді ешқашан сатпайды. Сізге тек қана пайда келтіреді. Ой-өрісіңізді кеңейтіп, өмірге деген көзқарасыңызды жақсартады. Адамның өзіне деген сенімін арттырып, заманнан көшінен қалмауға жәрдемдеседі. Өзіңіздің мына ғажайып әлемді танытатын да кітап, оқылатын да кітап, пайдалы кітаптарың болсын. Пайдасыз кітаптан бас тартыңыз. Өзіңізге ұнайтын спорт түрін өміріңіздің бір бөлшегі етіп алыңыз. Өміріңізде бос уақыт болмасын. Бұл сізді жалқаулықтан, еріншектіктен тосады. Әдемі формаңызды сақтап жүруге көмектеседі. Өміріңіз бір қалыпты, монотонды болмасын. Демалыс күндерін, бос уақыттарында ұтымды пайдалана біліңіз. Күйеуіңізбен жиі серуенге шығыңыз. Шамаңыз келгенше өміріңізге жаңалық енгізіп тұрыңыз. Ұқыптылыққа, тазалыққа қатты мән беріңіз. Бұл сіздің
көркіңізге көрік сыйлайтын фактордың бірі. Қандай да бір қателікке бой алдырсаңыз, Алланың өте кешірімді әрі мейірімді екенін ұмытпаңыз. Бұл ақиқат. Құранда былайша баяндалады. Сондай-ақ олар жағымсыз іс істегенде немесе күнәға батып, өз-өздеріне қиянат жасағанда бірден Алланы еске алып, күнәлары үшін кешірім сұрайды. Күнәларды Алладан басқа кім кешіре алады дейсің? Сондай-ақ олар бір рет істеген күнәні әдейі қайта-қайта істемейді. Олардың алатын сыйы, қарымы Раббыларының кең кешірімді мен жайқалған жасыл баулардың арасында және зәулім сарайларының түбінен өзендер ағатын жәннат бақшалары болмақ. Олар сонда мәңгі бақи қалып, бақытты ғұмыр кешеді. Діннен үйреніп білген іске асырып, игілікті істер атқаратындарының алар сыйы неткен ғажап десеңізші. Адамдарға жақсылық жасаңыз. Басқаға шынайы ықыласпен жақсылық жасау адамның өмірге деген құлшынысын арттырып, Алла алдында мол сауапқа кенелтеді. Өзгелер үшін қам жеген адам өз басындағы қиындықтарды ұмытып кетеді. Ешкімді ренжітпеуге және өзіңіз де ешкімге ренжімеуге тырысыңыз. Сонда өмір сүруіңіз де өте жеңіл болады. Қолда бар нығметтің қадірін біліп, Аллаға шүкіршілік етуді үйреніңіз. Жаман ойға берілуден сақ болыңыз. Жаман ойға көп берілетін адам өзінің айналасына да жаман көзбен қарай бастайды. Ойыңыз жақсарса, өміріңіз де жақсара түседі. Психолог мамандар адам өзінің кім екенін білгісі келсе, ойлап жүрген ойына қарасын, дейді. Жақсы ойда болыңыз. Басыңызға қандай да бір қиындық келсе, ұмытпаңыз. Қиындыққа тап болуда сіз жалғыз емессіз. Барлық адам өмірде белгілі бір қиындыққа тап болады. Әр адамның өзіндік проблемасы бар. Сіз одан да сол қиындықтан шығудың жолын қарастырыңыз. Күнә атаулыдан барынша сақтаныңыз. Себебі күнә қиындық пен түрлі бәле атауларының қайнар көзі. Басқалар сізді түсінгенін қаласаңыз, сіз де оларды түсінуге тырысыңыз. Адамды бар кемшілігімен қабылдай біліңіз. Өйткені сіз де кемшіліктен алда емессіз. Жарқын жүзді жомарт болыңыз. Себебі бұл екеуі адамға шаттық сыйлайды. Бойыңыздағы кемшілік пен артықшылықтарды таныңыз. Сол арқылы бойдағы кемшілікті түзетіп, артықшылықты одан сайын дамытуға күш салыңыз. Қай іске ыңғайыңыз бар болса, сол іс арқылы өзіңізге де басқаға да пайда келтіруді көздеңіз. Өміріңізді ретке келтіріп отырамын десеңіз, бір сәт жеке қалып, өзіңізден есеп алыңыз. Абай атамыз бұл жайында өзінің 15-ші қара сөзінде, егер де есті кісілердің қатарында болғың келсе, күніне бір мәрте, болмаса жұмасына бір, ең болмаса айында бір өзіңнен өзің есеп ал. Сол алдыңғы есеп алғаннан бергі өмірді қалай өткіздің екен, не білімге, не ақыретке, не дүниеге жарамды күнде өзінің өкінбестей қылықпен өткізіпсің. Жоқ болмаса не қылып өзгенін өзің де білмей қалыпсың, дейді. Қалтаңызда кішкентай қойын дәптеріңіз болсын. Өмірден түйгеніңізді, көрген білгеніңізді, тың ойларыңызды жазып қоюға жақсы. Мұның өзі адамға ермек болатын дүние. Әсіресе тың ойларыңызды жазып отырыңыз. Өйткені ой екінші мәрте қайтып келмеуі мүмкін. Тіліңізге сақ болыңыз. Адам баласының 10 қателігінің 9-ы тілден екенін ұмытпаңыз. Бір хадисте кімде-кім Аллаға және ақыретке сенсе, көршісіне жақсылық жасасын. Кімде-кім Аллаға және ақыретке сенсе, қонағын сыйлап күтсін. Сондай-ақ кімде-кім Аллаға және ақырет күніне иланатын болса, жақсы сөз айтсын, немесе үндемесін, делінген. Алланың бергеніне шүкір етіп, қолда бардың қадірін біліңіз. Қолда жоқ нәрсеге бола уайым жемеңіз. Өмірде бәрі бірден бола бермейді. Ол үшін сабыр қажет. Өзіңізге ұнайтын, өзіңіз жақсы көретін адамдардың қасында болуға тырысыңыз, және оларға жақсы көретініңізді білдіріңіз. Өзіңізге ұнамайтын адамдар жайында жаман ойға беріліп, уақытыңызды алып, өміріңізді құртпаңыз. Ол адамдар бәрібір сіздің олар жайында не ойлап жүргеніңізді білмейді.
айналып келгенде зиянды өзіңіз шегесіз. Кейде өзіңізге ұнамаған нәрседен сіз үшін қайыр бар, ал жақсы деп ойлаған нәрсеңізде қайыр болмауы мүмкін. Бұл ақиқат. Құранда былайша баяндалады: қайдан білесіңдер, бәлкім ұнатпаған нәрселерін түбінде өздерің үшін қайырлы болар. Сондай-ақ ұнатқан нәрселер түбінде өздерің үшін зиянды болуы бек мүмкін. Ақиқатын Алла біледі, сендер білмейсіңдер. Сіз тойып тамақ жейсіз. Өмірде қаншама аш-жалаңаш жүрген адамдар бар. Тыныш ұйықтайсыз. Өмірде тыныштыққа зәру жандар қаншама. Жып-жылы баспанада тұрып жатырсыз. Өмірде далада қонып жүрген қаншама адам бар. Сіздің бала-шағаңыз бар. Өмірде бір балаға зәру болып отырған қанша жандар бар. Сіздің ата-анаңыз бар. Өмірде қаншама жетімдер бар. Алла сізге иман байлығын нәсіп етті. Өмірде иманнан кәсібін ала алмаған қаншама адамдар бар. Расында Алланың нығметі шексіз, санап тауса алмайсыз. Адам өмірдің құнын таусылғанда барып түсінеді. Өміріңізді бағалаңыз. Бақытты отбасы болғыңыз келе ме? Отбасы Алла берген баға жетпес үлкен нығмет. Сондай-ақ оның құдіретінің шексіздігін көрсететін айқын дәлелдерінің бірі. Оларға бауыр басып, жандарын жай тапсырып, сендер үшін өз болмыстарынан жұбайлар жаратып, араларында сүйіспеншілік һәм мейірім сезімін ұялатқандығы. Міне осының өзінде ақылға салып ойланатын қауым үшін анық дәлелдер мен талай ғибрат бар. Махаббат, сүйіспеншілік пен мейірім, сондай-ақ адамға ләззат сыйлайтын нығметтер болмаса, жер бетіндегі тіршіліктің мәні болмас еді. Сол себепті де Аллаға жер бетіндегі тіршілік атаулыға өмір сүруге деген құлшынысын арттыратын өлшеулі ләззаттар сыйлаған. Соның бірі ер мен әйелдің бір-біріне деген сүйіспеншілігі мен махаббаты. Сол сүйіспеншілік пен махаббаттың нәтижесінде ер мен әйел арасында қарым-қатынас орнап, ақ отау құрылу арқылы дүниеге ұрпақ келеді. Демек, жер бетіндегі адамға берілген ләззат атаулының бәрінде ұлы мақсаттар көзделген. Осының өзі ой жүгіртіп ойлана білген адам үшін көп нәрсені ұқтыратындай. Өткен ғасырларда әйел дәрежесінің төмен болғаны соншалық оған жануар тектес жаратылыс деп қарайтын болған. Аяулы жар деген мәртебе әйел кісіге берілмеген. 1190 жылы Францияда өткен конференцияда әйел мәселесі қаралып, оның рухы бар ма, жоқ па деген көзқарастар талқыға түседі. Конференцияға пікірталас нәтижесінде әйел рухы бар жаратылыс, бірақ еркектерге қызмет ету үшін жаратылған деген шешім қабылданады. Күлкілі әрине. Жоғарыдағы аятта Алла тағала әйел кісіні адам атаның өз болмысын жаратып, араларына сүйіспеншілік пен мейірім бергендігін, еркекке күн етіп емес, аяулы жар етіп жаратқанын, басқа бір аятта олар бір-бірінің кемшілігін жасырып, жақсылығын асыратын, киім іспетті екенін баяндайды. Ер адам да Құранда әйелге қамқоршы һәм жанашыр, отбасының тірегі, асыраушысы ретінде баяндалады. Алла тағала жандарын жай тапсын деген аят арқылы отбасындағы ер мен әйелдің арасындағы сүйіспеншілік пен махаббаттың мейірім негізін түсіндіреді. Отағасы таңнан кешке дейін отбасының нәпақасы үшін жан аямай еңбек етіп, үйге оралған уақытта күлім қағып алдынан аяулы жар шықса, азаматым қош келдің деп алдынан ізетпен иіліп тұрса, ерінің күндіз көрген қиыншылығы артта қалып, жаны жай таппайтын ба еді. Бір-біріне деген адалдықпен, арадағы ақ некемен болған байланыс нәтижесінде көздері мен жүректерін харамнан тыйып, арыздықтан сақтанады. Түсіне білген адам үшін бұл үлкен нығмет. Имам Матуриди өзінің тәпсірінде сендер үшін өз болмыстарынан жұбайлар жаратты деген аяттан екі нәрсені түсінуге болатынын айтады. Бірінші, Алла тағала адамның өз болмысынан өзіне ұқсаған жаратылыс жаратты. Егер әйел кісі адамның
өз болмысына ұқсамағанда араларында сүйіспеншілік пен махаббат, ыстық сезім болмас еді, бір-біріне бауыр басып, бір-бірінің қажетіне өтей алмас еді, дейді. Араларында сүйіспеншілік һәм мейірім сезімін жаратты, яғни бір-бірін мүлде танымайтын, туыстық жақындығы болмаған ерлі-зайыптылар арасында сүйіспеншілік пен мейірім жаратты. Бұл ұлы жаратушыдан басқа ешкім бере алмайтын баға жетпес үлкен нығмет. Екінші, Хауа анамыз адам атаның жүрек тұсына жақын орналасқан қабырғасынан жаратылған. Бұл жайлы төмендегі пікірлерді мысалға келтіруге болады. Ибн Касир: адамдар бәрінді бір жаннан, бір кісіден жаратқан һәм одан жұбын жаратып, ол екеуіне көптеген ерлер мен әйелдерді өрбітіп, жер бетінен таратқан Раббыларына қарсы келуді сақтаныңдар. Ниса сүресі 1 аят деген. Аяттағы одан жұбын жаратып деген бөлімнің тәпсірінде бұл Хауа анамыз Алла тағала Хауа ананы адам ата ұйқыдан болған кезінде оның сол жақ қабырғасынан жаратты. Адам ата оянған кезінде Хауа анамызды көріп қатты таң қалады. Екеуі өзара бауыр басып, бірін-бірін ұнатады, дейді. Бұған мына хадис дәлел. Әйелдермен жақсы қарым-қатынаста болыңдар. Расында әйел адам қабырғадан жаратылды. Ал қабырғаның қисықтау жері үстіңгі жағы. Егер оны түзеймін десең, сындырып аласың. Ал егер сол күйі тастап қойсаң, сол қисық күйінде қалады. Әйелдермен жақсы қарым-қатынаста болыңдар. Отбасылық өмірдегі қиындықтар. Мынаны ескеріңіз. Өмірінде қиындыққа тап болуда сіз жалғыз емессіз. Барлық адам белгілі бір деңгейде қиындыққа тап болады. Осы қағида бәрімізге жұбаныш сыйлайды. Бұл өмір заңдылығы. Себебі өмір сынақ алаңы. Демек, адам баласы өмірде сыналады. Ол сынақ ауыр болуы мүмкін, жеңіл болуы мүмкін. Бастысы адамның сыналатын мына нәрсені ұмытпағайсыз. Отбасылық өмірдегі қиындық пен түсінбеушілік табиғи нәрсе. Бұдан ешбір отбасы қашып құтылған емес. Бұрынғылардан да қалған мынандай сөз бар: тұз астың дәмін келтіргені қиындықтар да отбасылық өмірдің сәнін келтіреді. Бірақ тұзды мөлшерінен асырып алмау қажет. Отбасындағы қиындықтар ерлі-зайыпты жандардың сүйіспеншілігін арттыратын, оларды бір-біріне жақындата түсіреді. Өмір болған соң көптеген проблема, қайғы, мұң, рухани және материалдық қиындықтар қатар жүреді. Бір қызығы, өмір сонысымен мәнді. Маңыздысы, адам сол сынақтан сүрінбей өтуге бар қайрат-жігерін жұмсағаны абзал. Себебі жоғарыда айтқанымыздай, сынаққа ұшыраған адамның ұстанатын екі ғана жолы бар. Ол қуанышқа тап болғанда шүкіршілік ету, ал қиындықта сабыр сақтау. Расында біз әрбір нығмет үшін жаратушыға шүкіршілік етумен нығметіміздің арта түсуіне жол ашамыз. Ал сабырлық таныту арқылы қиындықты толық қайтарып жібермесек те мейлінше жеңілдетуге болады. Басқа түскен қиындықты сынақ деп саналы түрде қабылдай білу адамға басқа да қиындықтар мен түрлі аурудың алдын алуына мүмкіндік туғызады, әрі Алланың құзырындағы дәрежесін арттыра түседі, ақыретте шексіз сауапқа кенелтеді. Қайғыда сабыр сақтап, қуанышқа тап болғаны шүкір ету арқылы Раббысын еске алған адамның жүрегі де тыныш болады. Сіздің өмірлік немесе отбасылық бақытыңыз өз қолыңызда. Армандаңыз және сол арманға жетем деген сізде мақсат болсын. Қолда бар нығметтің қадірін біліңіз. Өмірлік бақытты алыстан әлі қарасы да көрінбеген ертеңгі күннен іздеудің қажеті жоқ. Сіздің бақытыңыз қасыңызда, ол бүгінгі күніңіз. Әр адамның өзіне тән бүгінгі күні бар. Мысалы, жастар үшін жастық шақ бүгінгі күн, дені сау адам үшін денсаулығы бүгінгі күн, қариялар үшін Алла тағаланың ұзақ ғұмыры сыйлауы, сол себепті тәубеге келіп, құлшылықта тереңдей түсуі, немере шөберелерінің қызығына бату бүгінгі күн, халқымыз үшін елдегі бейбіт заман бүгінгі күн. Ендеше бүгінгі күнін де бүгінгі білген жөн. Себебі бүгінгі күннің қадірін білмеген адам ертеңгі күннің
адамның баянды болуының нышаны. Сол себепті де ақылды адам үшін әр күн жаңа бір өмір. Өмірде, отбасыңызда қиындықтар болып жатыр ма? Біліңіз, бұл сіздің басыңызда ғана болып жатқан жағдай емес. Сондықтан әуелі тынышталыңыз. Сабыр етуіңізге тура келеді. Алладан сауап үміт еткен күйі сабырлық танытыңыз. Себебі олай етпесеңіз, уақыттың жылжуы сізді амалсыз сабыр етуге мәжбүр етеді. Бірақ ол сабыр емес, көну болып қалады. Сабыр етушілерге берілетін сауаптан айырылып қалуыңыз мүмкін. Қуанышты жағдайда Аллаға шүкір етуді де ұмытпаңыз. Шүкіршілік ету сіздің нығметтеріңіздің артуының кепілі. Салиқалы әйелдің сипаты. Бұл дүние мен оның ішіндегі нығметтердің бәрі де уақытша берілген. Ондағы нығмет атаулының ең абзалы салиқалы әйел. Хадиске түсіндірме. Фәни дүние адамның уақытша тұрақтайтын мекені. Адам өмірінде аз уақыт ағаш көлеңкесін саялап сапарын одан әрі жалғастырған жолаушы іспетті. Адамның өзі де өмірдегі пайдаланатын нәрселері де жоқ болуға тәуелді, яғни мәңгілік емес. Адам көрген, білген, қолына алған әрбір заттан фәниліктің мөрін көреді. Мәңгілік тек Аллаға ғана. Фәни дүние тіршілігі ақырет жұртымен салыстырғанда болмаша аз бір күн көріс. Алла тағала Құранда бұл дүниенің тіршілігі аз күндік болмашы күн көрістен тұрады. Ал ақыретке келсек, ол нағыз мәңгі бақи тұрақтайтын мекен дейді. Адам баласы өткінші дүниеге нығметтің соңынан қанша қуса да жете алмайды, және тояттап қанағатта таппайды. Бар болғанын дәмін татумен ғана шектеледі. Адамның жанына көлігі, жаңа үй болуы мүмкін, бірақ түбі ескереді, шіріп жоқ болады. Қанша жерден сұлу болса да қартаяды, бетін терең әжім басып, ең соңында қара жердің қойнына табысталады. Сол себепті өткінші дүние адам баласына қанша ләззат сыйлап, жүрегін тыныштандыра алмайды. Адам жүрегі фәни дүниеде Раббысын еске алумен ғана жай табады. Жүрек шынайы иесіне деген махаббат арқылы ғана тірі жүрек атанады. Шынайы иесіне деген махаббатты себепті басқа жаратылыстарға да махаббат көзімен қарап, көңілдерге қуаныш сыйлауды, өзгелер үшін өмір сүруді үйренеді. Өткінші дүниедегі уақытша нығметтің бірі өмірлік жан серігіміз болған аяулы жарымыз. Қамшының сабындай ғана қысқа ғұмырды асыл жарымен бөлісе отырып, ақырет жұртына да бірге дайындық жасаймыз. Дүниедегі нығметтердің бір бөлігіне шариғат тарапынан рұқсат етілген болса, енді бір бөлігіне тыйым салынған. Шариғат рұқсат еткен дүниеге нығметтің ішінде ең абзалы салиқалы әйел. Алла тағала Құран кәрімде салиқалы әйелге тән сипаттарды төмендегіше баян етеді. Ал ізгі әйелдер Аллаға толық бағынатын және ерлердің алдындағы міндеттерін қалтқысыз орындайтын. Сондай-ақ Алла олардың құқығын қалай қорғаған болса, олар да дәл солай ерлерді қастарында болмаған кезде де ерлердің хақысын аяқ асты етпей, арын, отбасылық сырларды, отбасына тән абырой мен мал дүниені лайықты түрде сақтай білетін жандар. Пайғамбарымыз бірде сендерге жәннаттық әйелдердің сипатын айтып берейін бе дейді. Қасындағы сахабалар әрине уа Алланың елшісі деген пайғамбарымыз былай айтады: күйеуінің көзайымына айналған және бала туудан қашпайтын, күйеуі ренжитін болса қолынан ұстаған күйі, отағасы сіз менен разы болмайынша көз ілмеймін деп ердің алдында ізетпен барынша иілетін әйелдер. Тағы бірде әйелден ең қайырлысы кім деп сұралғанда пайғамбарымыз қарағанда сүйсінетін, күйеуінің айтқанын бұлжытпай орындайтын және жиған дүниесін оңды-солды шашпайтын әйел деген. Салиқалы әйел ерін масаның қанатына да татымайтын, жалған дүниеге құл болудан сақтап қалуға барын салатын, жұдырықтай ғана жүрегі иман нұрына шомылған ақылды әйел. Күйеуі сүрінсе сүйінші болатын,
қолынан ұстап тек жақсылыққа қарай жетелейтін, адал жолмен табыс тауға ынталандыратын әйел. Пайғамбарымыз мұндай әйелдің қандай керемет, нығмет екенін бір хадисінде былай баян етеді: адамды өмірде бақытты ететін мына үш нәрсе: салиқалы әйел, жақсы көлік, кең үй. Адамды бақытсыз ететіндер: мінезі жаман әйел, жаман көлік, аясы тар. Тәубе сүресінің 34-35 аяттары түскен кезде сахабалар қатты уайымға батады. Себебі ондағы аяттарда дүние жинап жиған малын зекеті мен садақасын бермеген адамның ауыр азапқа душар болатындығы баян етілген. Сол кезде пайғамбарымыз ардақты сахабаларын жұбатып: сендер Аллаға шүкіршілік ететін, жүрекке оны күндіз-түні зікір ететін, тілге иманды, салиқалы әйелге қол жеткізуге тырысыңдар. Иманды да салиқалы әйел ақырет бақытына жетуіне жәрдемші болады, дейді Әзірет Әли Құрандағы. Уа Раббым, бізге осы дүниеде жақсылық бере көр, ақыретте де жақсылық бере көр, және бізді тозақ отынан сақтай көр деп келетін дұғадағы осы дүниеде жақсылық бере көр сөзін діндар салиқалы әйел деп түсіндірген. Салиқалы әйел кім десеңіз, ол сондай мейірбан, кішіпейіл, қиындыққа төзімді, басқаға түсіністікпен қарап, қатесін кешіре білетін, жүрегі Алла деп соғатын иманды жан. Балаларын мейірімді құшағында тәрбиелеп, күйеуіне барынша бойсұнатын аяулы жар. Қандай да бір орын алған оқиға ақыл көзімен қарап ғибрат ала білетін даналық иесі. Отбасында әрдайым сүйіспеншіліктің, береке-бірліктің, өзара құрметтің, бауырмалдықтың салтанат құрғанын қадағалайтын ханшайым. Әрбір сөзімен, жасаған амалымен, жүріс-тұрысымен басқаларға үлгі тұлға. Өзі жасаған жақсылықты ұмытса да, өзгенің жақсылығын еш ұмытпайтын қайырымды жан. Шынайы дұрыстықтың символы. Қырсықтық, тәкаппарлық, өсек айту секілді жаман қылықтардан оның бойына көре алмайсыз. Үнемі Алласы мен күйеуінің разылығын көздеп, екі жақтың да ата-анасын құрметтеу арқылы ағайын-туысқа үлгілі келін атанады. Лұқман Хәкім ұлына айтқан әкелік насихатында: ұлым, фәни дүниеде адам үшін ең қымбатты мына екеуі: иманды да салиқалы әйел және жанашыр дос. Үйде салиқалы жарының жанында жанын жай тапса, түзде жанашыр досының қасында рахат табасың. Ұмытпа, егер осы екеуіне ие болсаң, үлкен нығметке кенелгенін. Жаман әйел мен жаман достан сақтан. Әйелің жаман болса, үйінен береке қашады. Досың жаман болса, түзде рахат таппайсың. Ұмытпа, егер осы екі нәрседен қашпасаң, басыңның бәлеге қалғаны. Алла тағала сізді күйеуіңізден көзайымы болатын салиқалы әйелдерді қатарынан етсін. Қастарында өз күйеуін басқаға көз тікпейтін құралай көз. Оттауын аттап шықпайтын, өз күйеуінен басқа ешкімді көрмейтін һәм ойламайтын хор қыздары. Олар үшін жәннатта пәк жұбайлар бар. Олар онда мәңгі бақи тұрақтайды. Жоғарыдағы аяттарда жәннаттағы хор қыздарының сипаттары баяндалған. Ғұламаларымыз бұл аяттардың бұл дүниеге қараған жағы да бар екенін алға тартады. Яғни осы аяттардан осы дүниедегі ең салиқалы әйелдің сипаттарын да көруге болады, дейді. Енді осы сипаттарға жеке-жеке тоқталып өтейік. Өз күйеуінен басқаға көз тікпейтін, яғни салиқалы әйел күйеуіне ғана арнаған махаббаты мен оның разылығын алуға деген құштарлығы себепті бөгде ерлерге көзінің қиығын да салмайды. Отауынан аттап шықпайтын, яғни себепсіз және күйеуінің рұқсатынсыз үйден шықпайтын, бойындағы бар сұлулығы мен әсемдігін тек қана күйеуіне көрсетіп, оған ғана арнайтын әйелдер. Жәннатта оларға тек пәк жұбайлар бар, яғни өсек аяңнан, қыз баласына тән емес әдепсіз, жаман мінезінен бойын таза ұстайтын әйелдер. Сыртқы бейнесі қандай таза болса, жан дүниесі де сондай таза болған жарлар.
алла тағала басқа бір аятта салиқалы әйелдің сипаттарын, ал ізгі әйелдер аллаға толық бағынатын және ерлердің алдындағы міндеттерін қалтқысыз орындайтын, сондай-ақ алла олардың құқығын қалай қорғаған болса, олар да дәл солай ерлерді қастарында болмаған кезде ерлердің хаққысына аяқ асты етпей, арын отбасылық сырларды, отбасына тән абырой мен мал-дүниені лайықты түрде сақтай білетін жандар деп баяндайды. Ұмытпаңыз, алланың өзіңізден разы болғанын қаласаңыз, күйеуіңізді разы қылуға тырысыңыз. Күйеуі әйелінің өзіне көрсеткен құрметі мен көркем мінезіне разы болып, оның ата-анасына алғысын білдіріп, былай деп хат жолдайды: сіздерге деген алғысым шексіз. Неге дейсіз бе? Өйткені сіздер қанағаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай мәпелеп өсірген, сыңғырлаған бір ғана күлкісінің өзі әлемнің бар байлығына татитын аяулы қыздарыңызды маған тұрмысқа беріңіздер. Осы күнге дейін қанша қаталдық танытсам да, бір қабақ шытқанын көрген емеспін. Маған бойсұнудағы адалдығын көрсеңіздер ғой. Елден жырақ жүргенімізге де бірнеше жылдың жүзі болды, бірақ мен өзімді ешқашан бөтен елде жүргендей сезініп көрген емеспін. Оның себебі де қыздарыңыздың отбасылық өміріме өзімен бірге ала келген қуанышы мен шаттығы. Иә, ол өзімен бірге отбасымызға бақыт әкелді. Маған әрдайым демеу көрсетіп, үнемі қасымнан табылады. Тіпті діни міндеттерімді де орындауыма да жәрдемдесуде. Жыл сайын малымыздан зекет беруге, оған қоса садақаны да көбірек беруге құлшындырып отырады. Бір күні ер мен әйелдің міндеттері қамтылған кітап қолыма түсті. Егер авторын білмегенімде, ол кітапты әйелім жазған екен деп ойлап қалар едім. Өйткені кітаптағы айтылған салиқалы әйелге тән сипаттардың барлығын әйелімнің бойынан көрудемін. Қыздарыңыздың осындай көркем тәрбиесі үшін сіздерге алғысымды білдіремін. Бұл сіздердің салиқалы ұрпақ тәрбиелеуге үлкен жеңістеріңіз. Әйелім ұл қыздарымыздың болашақта өзгелер үшін өмір сүретін салиқалы ұрпақ болып өсуіне қатты көңіл бөлуде. Осы жолда күндіз-түні тыным таппай етіп жүр. Балаларының денсаулығы, жүріс-тұрысын, киім-кешегін, демалысын қатты назарда ұстайды. Олар күлсе де, жыласа да қастарынан табылады. Олар ақырет пен фәни дүние ісін бір-бірінен асырмай қатар алып жүруді өте шебер меңгерген. Мен қыздарыңызға дән ризамын. Сіздердің де екеуміздің осындай бақытты толы шаңырағымызды көріп, қуанышқа бөленгендеріңізді қалаймын. Осындай салиқалы жар нәсіп еткен үшін Аллаға шүкіршілік етемін. Сіздерге мына бір оқиғаны баяндап берейін. Үйде болған кезінде маған бір кісі бұйымтайымен келді. Қалтасынан бір бума ақша шығарып, мынау сыйлығым деп ұсынды. Негізгі ұсынған ақшасы сыйлық емес, пара болатын. Оны байқаған әйелім әлгі кісіге: егер жұмысқа қатысты мәселен болмағанда, осы ақшаны сыйлық ретінде берер ме едің, деді. Әлгі кісі айтарға сөз таппай тілі күрмелді де қалды. Бір жыл өткен соң әлгі кісі маған отбасымыздағы адалдық пен әділдікті көрген соң өзінің бір шаруасын сеніп тапсырған еді. Хатымды осы аяқтайын. Өйткені аяулы жарымның ізгі қасиеттерін сипаттауда парақтар аздық етеді. Әйеліме деген шынайы махаббаттан болар осы хатты жазу барысында жанарым жасқа толып, біраз толқып та алдым. Сіздерге тағы да бір осындай инабатты, ибалы қыз тәрбиелегендеріңіз үшін алғысымды білдіремін. Алланың разылығын қалаймын, күйеуімді де жақсы көремін. Күн сандықта шебер ойнауды мақсат тұтқан адам күніне 9 сағат дайындық жасайтын болса, бақытты отбасы болу бұдан да биік мақсатты талап етеді. Себебі бұл сіздің өміріңіз. Бұл дүниелік және ақыреттік бақытыңызға себеп. Отбасылық өмірін бақытты етуге тырыспаған және оны мүмкіндік деп білмеген адам өзіне зұлымдық жасаған болады. Яғни құрылған шаңырақтың қадірін білмей, отбасылық бақытқа жетуді көздемесе, екі ғана жол бар: бақытсыз ғұмыр кешу, ажырасу.
ажырасу жалғыз қалу деген сөз. Ал адам қоғам боп, ер мен әйел болып бірге өмір сүруге бейімделген. Сол себепті уақыт өте келе адам табиғаты сыңарын іздей бастайды. Адам құрған отбасының қадірін білмей, шаңырақтың шайқалмауын қадағаламай, отбасылық өмірде бақытқа жетуді көздемесе, түбі ажырасып тынады. Ал ажырасып қайта тұрмысқа шыққан әйел кісі бәрібір келесі шаңырақтың қадірін білуге, екінші күйеуін разы қылуға мәжбүр қалады. Әйтпесе тағы да бір ажырасады, тағы да жалғыздық. Демек адам өз өмірін, отбасылық өмірін бақытты етуге мәжбүр. Сол себепті құрған шаңырақтың қадірін біліңіз. Отбасылық өмірді ретке келтіру үшін жасалынатын алғашқы қадамдар: Алла тағала разы болатын амалдарды іздеу. Осы нәрсе сізді ізденуге жетелейді. Яғни сіз сұрастырасыз, оқисыз, тағы басқа. Демек сіз ізденесіз. Іздену, сұрастыру барысында сіз Алла разы болатын амалдарды үйренесіз, және оның ішінде күйеуіңізді разы қылу, Алланы разы ететінін түсінесіз. Демек сіз күйеуіңізді қалай разы қыласыз, соны қарастырасыз. Қайткенде де күйеуімнің разылығын табамын деген сұраққа жауап іздеу барысында сіз ең әуелі мінезіңіз бен кемшілігіңізге мән бере бастайсыз. Өзгеруіңіз керек екеніне көзіңіз жетеді. Адам материалдық мәселеде үнемі жаңашылдықты қалайды. Мысалы киімде, көлікте, үй жиһаздарында тағы басқа. Өзінің рухани дүниесін жақсы жағына қарай өзгертуді ұмытып кетіп жатады. Адамның рухани дүниесінің жақсы жаққа қарай өзгеруі өмірінің дұрысталуына алып келеді. Демек сіз кемшілігіңізді дұрыстау арқылы өзіңізбен жұмыс жасай бастайсыз. Адамның бойындағы кемшілігін дұрыстау үшін өзімен жұмыс жасауы бірден нәтиже бере салатын нәрсе емес. Көптеген қиындықтарға тап боласыз. Демек сіз сабыр етуді үйренесіз. Ал сабыр ету арқылы көптеген жетістіктерге қол жеткізесіз. Алла нәсіп етсін. Өзімді өзгерте аламын ба? Өзгерте аласыз. Психолог ғалымдар, адам егер айнаның алдына тұрғанда немесе белгілі бір ортада жүргенде жасанды болса да күлімдеп жүретін болса, көңіл күйі жақсаратынын айтады. Дәл солай жасанды мұңайып жүретін болса, көңіл күйінің төмендейтінін алға тартады. Бұл әрине толық дәлел болмаса да, адамның өзін өзгерте алатынын көрсетеді. Адам өзін жақсы жаққа қарай өзгертпейінше дұрысталу өте қиын, әсіресе рухани тұрғыдан. Бірақ өзін дұрыстау қашанда кеш емес, және адамның бұған шамасы жетеді. Адам қашан өзін қолға алып тани бастаса, рухани тұрғыдан да дами түседі. Әрбір басындағы көп қиындық оңай шешімін табады. Өзін танып, бойындағы артықшылықты одан әрі дамытуға, кемшілікті түзетуге тырысқан адам басқалардың кемшілігіне түсіністікпен қарап, қажет жағдайда көз жұма да біледі. Бұл үлкен жетістік. Адамды бақытты ететін фактордың бірі бұл дүниеде ғана емес, екі дүниеде де ең бастысы үмітсіздікке салынбаңыз. Адам баласында басына келген проблеманы шешу барысында тосыннан бір ғажайыптың болуын күтетін әдеті бар. Әрбір іс қиындықсыз оңай шешіле салса екен дейді. Сондай қиындықтың туындау себебін сырттан іздейді. Біреуді кінәлайды, біреуге ренжиді, бірақ өмізін ұмыт қалдырады. Проблеманың ең үлкені де негізінен осы. Жаратылыс тұрғысынан өзін таныған адамда қалыптасатын ілім. Өзін таныған адам жаратушысы Раббысын да таниды. Басқаға жаратылысы алмай-ақ, адам әуелі өз бойына ғибрат көзімен қарайтын болса, Алланың бірлігіне көз жеткізеді. Өзінің бір тамшы судан жаратылғанын, ауаға, суға, мейірімге мұқтаж екенін сезінеді. Көз, құлақ, жүрек, ақыл сынды құндылықтардың Алла тарапынан тарту етілген үлкен нығмет екенін аңғарып, жаратушысына шүкіршілік айтуға асығады. Раббысының ұлылығының алдында бас иеді. Мінез-құлық тұрғысынан өзін таныған адамда қалыптасатын ілім. Адам мінезіне бір сәт үңілер болса, бойынан көптеген кемшілікті табады. Жаратылыс табиғатының да қателікке бой алдырғыш екенін байқайды.
бойдағы қаншама мінездің тәрбиеге мұқтаждығын аңғарады. Өзінің жаман жақсы мінезін көре білетін адам басқаға зиян тигізуден бойын аулақ ұстайды. Басқаларға қай мінезім жақпай қалатынына көз жеткізеді. Біреуді ренжітуден қай мінезінің ықпалы басымырақ, соны біледі. Нәтижеде өз кемшілігінің парағына бара білгендіктен адамдардан кешірім сұрауды үйренеді. Бірінші болып кешірім сұрай білу әрі кешіре білу адамның үлкен жетістіктерге жетуіне себепші. Өзінің қателікке бой алдыруға бейім екенін және тәрбиені қажет ететін жаман мінездері барын білген адам басқамен болған қарым-қатынаста жақсы нәтижелер көрсете бастайды. Басқаның да өзі секілді қателікке бой алдыратынын аңғарады. Басқалардың да өзі секілді қателікке бой алдырғыш екенін түсіну оған кешіріммен қарай алуға көмектеседі. Өзімді өзгерткенмен күйеуімді қалай өзгертемін? Сіз күйеуіңізді өзгерте алмайсыз, бірақ күйеуіңіздің жақсы жаққа қарай өзгеруіне жәрдем ете аласыз. Оның алғашқы қадамы жоғарыда айтылғандай өзіңізді өзгерту. Күйеуіңізге деген құрметіңізді арттырып, көркем мінезіңізбен қарым-қатынас жасай бастасаңыз, күйеуіңіз де жаман қылықтарын тастауға тырысатын болады. Күйеуіңізді қатты қадірлейтініңізді білдіру арқылы оған көп нәрсені оңай орнатуыңызға болады. Ер адам арыстан секілді бірден жалынан сипата салмайды. Мына оқиғаға назар аударыңыз. Отбасында қиындық көрген әйел кісі күйеуінің үстінен шағым айтып, даналығымен аты шыққан қарияға келіп жолығады. Қарияға күйеуінің қырсық әрі қатал екенін, бір мәселеге ортақ шешім таба алмайтындарын, күйеуінің өзгеруге қанша тырысса да еш нәрсеге қол жеткізе алмағанын, шыдамы таусылғанын, осы мәселені шешіп беру үшін ақыл-кеңес сұрай келгенін білдіреді. Қария кісі әйелдің сөзін мұқият тыңдап болған соң, сүйінші, мен мұның жауабын білемін, бірақ бір шартым бар, соны орындасаң ғана айтамын дейді. Әйел кісі қандай шарт болса да орындауға дайынмын, тек жауабын айтсаңыз болғаны. Қария кісі: маған ормандағы аң патшасы арыстанның жонынан бір тал қыл алып келсең ғана жауабын беремін дейді. Әйел кісі таң қалып: арыстанның, бұл әзіліңіз бе? Оған мені шамам келмейді ғой. Қария болса: онда өзің біл, ешкімді мәжбүрлемеймін, бірақ жауапқа мұқтаж өзіңсің. Ұнжырғасы түсіп үйіне оралған әйел не істерін білмей дал болады. Шаңырағының шайқалғанын қаламайды. Отбасында күйеуімен ортақ тіл табысып, бақытты өмір сүргісі келеді. Не істейді? Ақыры не де болса қарияның шартын орындауға бел байлайды. Сөйтіп күн сайын белгілі бір мөлшерде ет алып, аң патшасы арыстанға апарып тұрады. Алғашында етті арыстанның алдына сонау алыстан тастайтын. Уақыт өте келе арыстанға жақындай түседі. Күнде өзіне құрмет көрсетіп азық әкеп беретін мейірбан жанға арыстанның да еті үйренеді. Ақыр аяғы арыстанға жақын барып жонынан сипай алатын деңгейге жетеді. Арыстанның жонынан бір тал үзіп қарияға әкеліп береді. Қойған шартыңызды орындадым, ендігі кезек өзіңізде дейді. Қария кісі әйелден бұған қалай қол жеткізгенін баяндап беруін сұрайды. Оқиғаны мұқият тыңдаған қария кісі әйелге былай деп жауап береді: өзің сұрағына өзің жауап бер. Ал енді үйіңе орал да арыстанға көрсеткен құрметті күйеуіне де көрсет. Күйеуін арыстаннан асқан жыртқыш емес шығар. Әйелі жымиған күйі басын төмен түсіп: дұрыс айтасыз, қария деді. Сіз білесіз бе, әйел адам нәзік болса да үлкен күшке ие. Мысалы, ер адам қанша мықты болса да түн ұйқысын төрт болып бала тәрбиелеуде әйелден жеңіл. Сіз сондай күшке иесіз. Жыртқыш арыстанды да өзіңізге баурап ала аласыз. Ал енді сіз жақсы көретін, сіз де оны жақсы көретін күйеуіңіздің жүрегін жаулап ала алмаймын дегеніңізге сенбейміз. Алланың разылығына бөлеуіңізге себепкер әрі жәннатыңыз болған күйеуіңізбен арада сүйіспеншілік орнатуға ұмтылыңыз. Бұл сіздің қолыңыздан келеді. Ер мен әйелді жұп қылып жаратқан Алла тағала адам баласына қолынан келмейтін жүкті жүктемейді. Алла ешбір жанға шамадан тыс міндет жүктемейді.
әркімнің істеген жақсылығы өз пайдасына және істеген жамандығына өзі сыйлайды.